машинки маленькие едут. Нас не обращает внимания. Салют! Где салют? Там был. Я не вижу. Смотри, смотри, смотри. Где нет? Я не вижу. Вон, вон, вон. О, машина. Подними. Может, ты видел там машинки? Они видят. Салют. Я видел. Салют. Все, садимся. Там еще один. Тихо, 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 тихо. Все, вылетел. Что это за звуки? Меня дрожит. Все, наконец-то. Хатындар мен мырзалар, Алматы қаласының әуежайына қош келдіңіздер. Әуежай аумағындағы ауа температурасы 0 градус. Қауіпсіздік мақсатында кемесі толық тоқтағанша өз орындарыңызда қалуларыңызды сұраймыз.